Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар топтамасы. Студияда Шыңғыс Қалиден, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Ұрлық түбі қорлық. Еңбекшіқазы ауданында ауылдастарының малын ұрлап, елді дүрліктірген барымташылар құрықталды. Ебін тауып ешкі өсір, оның да пайдасы көлге өсір. Талдықорғандық жас кәсіпкер ешкі тұқымын асылдандырып, шаруашылығын өркендетпек. Талдау және болжау орталығының мәліметі. Алматы облысына биыл 2 миллионнан аса турист келеді деген болжам бар. 7-20-25 бағдарламасы бойынша өңірді несиелік үйлерді салу жұмыстарын жеделдету қажет. Яғни үкімет ұсынған 150 миллиард теңгеден бөлек 9,3%-бен пәтер беретін баспана бағдарламасы ұсынған көмекті де уыстан шығарып алмау керек. Ол үшін жобаны жеделдетіп, мердігер компаниялармен меморандумға қол қойылуы тиіс. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары өңірде мемлекеттік бағдарламаны іске асыру мақсатында құрылған комиссия отырысында айтты. 7-20-25-ке қатысты аудан мен қала әкімдерінің орынбасарларына тапсырып, онан соң өзін-өзі жұмыспен қамтыған тұрғындардың қызметін заңдастыру жайын талқылады. Бірыңғай жиынтық төлем бойынша әр басқарма жұмысын тыңдап, жүйені жүргізудің шешу жолдарын ортаға салды. Жалпы бүгінгі таңда облыста 300-ден аса адам бірыңғай жиынтық төлем төлесе, оның 51-і ғана өзектендірілген. Қалған 249 азаматтың төлемі бір аптадан артық өңделіп жатыр. Айта кету керек, бірыңғай жиынтық төлем жұмыстарын жүргізуде өңіріміз республика бойынша 7-ші орында тұр. Бұл тым төмен көрсеткіш. Сондықтан Ләззат Махатұлы қатысушыларға нақты тапсырмалар жүктеді. Яғни формальды емес жұмыспен қамтығандарды өздерін жеке кәсіпкер ретінде дәлелдеу мақсатында арналған режимді көпке кеңінен түсіндіруді міндеттеді. Бірыңғай жиынтық төлемді төлеген кезде ол өзінің бірінші зейнетақы шыққан кезде ол өзінің еңбек өтілін яғни растайды. Екіншіден өзінің әлеуметтік сақтандыру қорынан да жаңағы бала күтіміне шыққан кезде немесе өзі жұмыстан айырылған кезде сол кезде өзіне пособие төленетіндей мүмкіндіктер береді. Үшіншіден яғни қазіргі таңда көптеген жастар несие ала алмайды, мысалы ісін бастауға сол кезде жаңағы екінші деңгейлі банктерден несие алуға да қол жеткізе алатын болады. Бүгін Талдықорғанда жастар және руханият атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жетісулық имамдарға арналған басқосуда жастардың діни сауаттылығын арттыру жайы қаралды. Басқосуға Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы төрағасының орынбасары Алау Әділбаев пен Алматы облысы әкімінің орынбасары Хақан Әбдуәлиев қатысты. Дін білгенге қасиет, білмегенге қасірет. Статистика әлемдегі діни экстремистік әрекеттерге қатысқандардың 40% жастар екенін анықтаған. Сондықтан Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы жастар жылында жас буынның діни сауаттылығын арттыруға күш салмақшы. Жылашар шараларын жастар және руханият тақырыбына арнаулары осыдан. Аймақта 552 имам ұстаз бар. 30% жастар, 63% орта жастағылар. Мешітке келетін жастармен жұмыс жасайтында осылар. Сондықтан бас имамдарды жинады, мақсат міндеттерін нақтылап берді. Бүгінгі мынау жиынның алар орны ерекше, себебі дін қай уақытта да ол өзінің биік дәрежесін жоғалтқан емес, қай уақытта да әркімнің жүрегінде тұратын дүние ғой, сондықтан бұл дін жол бастаушы, жол көрсетуші, ақ жолды ұстанушы. Жетісулық имам ұстаздардың 7% зейнет жасында, жаһандану дәуірінің жағымсыз идеологиясымен жанын сала күресіп жүргендерге ақылшы. Бірі және бірегейі Рәтбек Қажы Нысанбайұлы. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасын құрушы әрі тұңғыш төрағасы. Алматы облысының құрметті азаматы. Жастар жылына өз шашуы бар. Тарих тағылым өнеге атты кітап жазыпты. Бүгін тұсауы кесілді. Тағылымдық тәлімдік жинақ, арқауы айтпаса да түсінікті, ұлтын, ұрпағын, иманды тірлікке баулу. Қазір Қазақстанда Құдайға шүкір мешіттер жаман емес, жақсы, тамаша, тамаша мешіттер салынды, көрікті мешіттер салынды. Ислам әлеміндегі ең күшті мешіті көп, бізде көп мешіті көп ел жоқ. Араб елінде де бізде мешіті бұндай, барлық жерде бұндай салынған мешіт жоқ. Сондықтан бірақ мешіттің салынғанына мақтанбай, енді соның жұмысының жақсылап жүруіне мақтанайық.
Конференцияда бірнеше баяндама жасалды. Қамтыған мәселелері көп, тоғы тері бір. Жастарды жат ағымдардан сақтау, діни, таным-нанымдарын нығайту. Дәл осы мақсатта өзара әрекеттестік жөнінде 4 шақты меморандум да жасалды. Алматы облыстық дін істері және жастар саясаты мәселелері басқармалары. Сондай-ақ Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдықорған Алматы өңірлері бойынша өкілдіктері ортақ мүдде жолында тілекпен білек тоғыстыра қимылдамақ. На Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы да елбасының жолдауына сай, біз жылда өзіміздің әдет ретінде әр жылды бір ерекше бір датамен атап өтеміз, жыл деп жариялаймыз. Бұрынғы жылдарда дін мен дәстүр үйлесімі, тарих тағылымы жылдары деп жарияласақ, былтырғы жылы ислам және отбасы жыл деп жариялаған болсақ, осы жылы да біз жастар жылы деп жариялап отырмыз. Сондықтан мына жастардың рухани кемелденуі жолында дұрыс тәлім-тәрбие беру бағытында бірінші кезекте мешітке келген жастарымыздың діни сауатын көтере отырып, елдікке, патриоттыққа баулу мақсатында өте үлкен іс-шаралар өткізгелі отыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсепов, Жетісу телеарнасы. Еліміз бойынша әскерден зейнетке шыққан, алайда әскери өтілдері 20 жылға толмаған 700-дей азамат бар. 169-ы Сарыөзекте тұрады. Таяуда тегін баспанамен қамтылмағандарына қамығып, ел телеарналары арқылы үкіметке наразылықтарын жолдағаны мәлім. Аталған оқиғанан соң Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі ресми өкілдері әскери контингент пен зейнетке шыққандар арасында баспанамен қамту ережелерін түсіндіре бастады. Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі ресми өкілдері тұжырымдауынша мемлекет зейнетке шыққан әскерилерді қолдаусыз қалдырып жатқан жоқ. Тек бір айырмашылығы еңбек өтілі 10-20 жыл аралығында ғана болғандар тұрып жатқан үйлерін қалдық құнын төлеу арқылы жекешелендіре алады. Онда да баспана жабық қалашықта болмаса, олай болмаған жағдайда әскери бөлім берген пәтерін жекешелендіруге рұқсат етілген санаттағы басқа пәтерге ауыстыруына жағдай бар. Дәл қазіргі республика бойынша қорғаныс саласына тиесілі 180 қызметтік пәтер бар. Остаточная стоимость предлагаемых служебных квартир. Жекешелендіруге берілетін пәтердің қалдық құны бірнеше жағдайға байланысты. Мәселен, үйдің салынған жылы күрделі жөндеуден өтуі өтпеуі баспана аумағы ескеріледі. Пәтер ауыстырғаннан кейін қалдық құнын төлеп жекешелендірудің нақты мерзімі бекітілмеген. Демек, әскери қалаған пәтерге қоныстанып, тұрақты түрде тұра беруіне болады. Ал пәтерді өз меншігіне, өз жағдайына қарай қалаған уақытында рәсімдеуге құқылы. Ал әскери өтілі 20 жылдан асқан зейнеткерлер үшін жағдай басқаша. Олар мемлекет тарапынан тегін баспанамен қамтылған. Мәселен, талдықорғандық Талғат Бердікеновтің өтілі 27 жыл. Елге жерге сіңірген еңбегім елеусіз қалмады дейді. 77 жылдан бастап 2004-ке әскери қызметте болдым. Зейнетке шыққаны бері менде белгілі бір жеңілдіктер бар. Оны атап айтатын болсақ, мысалы, мен семьямды және өзімді әскери госпитальда емдеуге құқым бар. Бір жеңілдіктің бірі осы мына осы отырған үйді маған Қорғаныс министрлігі тегін берді. Зейнетке шыққанда мен оны жаңағы жекешелендіріп, қазір өзімнің жеке үйім болып есептеледі осы үй. Жалпы әскери ардагерлерге тиесілі өзге де жеңілдіктер бар дейді салаға жауаптылар. 2011 жылы елбасының тапсырмасы бойынша қарулы күштер ардагерлері атты республикалық бірлестік құрылғантын. 2013 жылдан бастап әр облыста филиалдары ашылды. Талдықорғандағысының жұмыс кеңсесі Алматы облысты қорғаныс істер жөндегі департамент ғимаратында. Әр әскери зейнеткер сол филиалға келіп тіркеліп, өзін толғандырған мәселелер бойынша кеңес көмектер ала алады. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсепов, Жетісу телеарнасы. Дипломмен ауылға баратын жастар қатары күрт көбеймек. Биыл Алматы облысында бағдарлама аясында 742 грант бөлінді. Бұл өткен жылғыдан 200-ге көп. Мемлекеттік қолдаудың 50% педагогикалық, 35% медициналық білімі бар жастар қолдан алады. Қалғаны агроөнеркәсіп кешені, мәдениет пен спорт саласы мамандарының еншісіне тимек. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жастарға жасалып жатқан бұл мүмкіндіктер жоғары оқу орнының жоғары курс студенттері арасында кеңінен насихатталып жатыр. Кездесулердің бірі Талдықорғандағы жастарға қызмет көрсету орталығында өтті. Басқосуда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жастар жылына орай жаңа жолдауынан туындайтын мақсат міндеттері айтылды. Бірі дәл осы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша енгізілетін мамандықтар тізімін кеңейту, әрі көтерме ақы мөлшерін 70-ден 100 айлық есептік көрсеткішке арттыру болатын.
бұл дипломен алға бағдарламасына өзінде 5 сала кіреді. Яғни біріншісі білім беру саласы, екіншісі мәдениет және спорт, үшіншісі яғни медицина және мал дәрігер, төртіншісі агроөнеркәсіп, және де бесіншісі әлеуметтік қамсыздандыру мамандықтары. Осы 5 сала бойынша мамандарымыз яғни ауылды аймаққа барып жұмыстарын атқара алады. Елбасы жастар жылында стартап жобаларға басымдық беріп, жас кәсіпкерлерге бөлінетін грант санын көбейтуді тапсырды. Бұл жаңалықты жетісулық жас кәсіпкер Сұлтан Бейбар Сергілі қуана қабылдады. Өйткені былтырғы стартап болашақ менің арманым байқауына ұсынған жобасы өтпей қалған болатын. Енді биыл грант саны көбейсе, асыл тұқымды ешкі өсіру бастамасы қолдау табатынына сенімді. Біздің міне текеміз, бұл текенің салмағы 120 килограммға дейін барады. Сұлтан Бейбар Серігұлы 13 жасынан бастап шекшек ата төлін өсірумен айналысып келеді. Мына Англо Нубин және Зани ешкілерін ол лақ кезінде шетелден сатып алыпты. Енді оларды тау ешкімен будандастырып, асыл тұқымды төл алмақ. Неге біз шетелдік малдармен мақтанымызды, шетелдің малы осымен біз будандастыру керек, біз осымен көру керек, тұқым алып қалу керек. Неге өзіміздің қолымыздағы зауыты руномыз тау ешкісімен будандастырмасқа, неге өзіміздің тұқымымызды шығарып, неге басқа елге танытып басқа, мені Қазақстанның тұқымы деп. Сол себепті мен ешкі шаруашылығын бастадым. Агротехникалық колледжің студентінде 100-ге тарта ешкі бар. Соның 5-еуін ғана қаладағы үйінде ұстап отыр. Қалғандарын қыстауға жіберген, жазға салым оқу аяқталғанда өзі барып бағады. Болашақта осы кәсібін дамытып, емдік қасиеті мол ешкі сүтін сатуды көздеп отыр. Ешкіні сүті адам арзасына өте пайдалы да, ол деген көп деген ауруларға ем. Айта кетсе, қазір кезде үлкен кісілердің көбісі не аурулар, қан аздығы аурумен ауырады, жас балалар сахарный диабетпен ауырады, ешкі сүті оған таптырмас ем. Және де қазіргі кезде көп кісілердің емшек сүтіндегі балаларға сүт бере алмайды анасы. Сондай жағдайда ешкі сүті ана сүтіне ең жақын сүт болып келеді. Сол себептен және де бұрынғы заманда ешкі етін жеген, ешкі еті емен шөбімен қолданады, қоректенеді. Емен шөбі өте ашты да, ол рак ауруына неде таптырмас ем. Сұлтан Бейбарыс болашақта білікті мал дәрігері болуды армандайды. Ол үшін тыңбай ізденіп, білімін арттырып келеді. Талапты жас өз оқып жүрген білім ордасында жыл студенті атанды. Сұлтан, мама, мен болашақта ветврач болған бойдым, малдарды емдегім келеді деп сөйлеп айтты. Бірақ енді өзінің арманы болашақта жаңағы Қазақстанның тау ешкілерімен будандастырып, шағыстырып, Қазақтың пародасын суыққа дейін бейімді болатын, біздің Қазақстанның жерінің шөбінде бейімді болатын, сүтті ешкі шығарғысы келеді, оның арманы болашақтағы. Келешегін мал шаруашылығымен байланыстыратын жас ешкі сүтін балалармен қарттар үйіне тегін беріп, қайырымдылық жасағысы келеді. Одан бөлек ірімшік қайнатып, айран ашыту ісін жолға қоюды жоспарлап отыр. Мақсатына жету үшін биылда әртүрлі байқауларға өз жобасын ұсынып көрмек. Амина Құдайберген, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы. Жастар жылындағы атқарылар мақсат міндеттер жетісулық жас мемлекеттік қызметкерлерге түсіндірілді. Облыстық мемлекеттік қызмет істер департаментінің басшысы әр аудан қала жетекшілерін қабылдады. Елбас тапсырмасына тоқталып, қызметке қабылдаудағы жаңашылдықтарды түсіндірді. Онлайн құжат тапсыру жолдарын айтып берді. Бұдан бөлек 1 ақпаннан бастап арнайы тестілеуден өткен үміткерлерге берілетін сертификат талаптары өзгеретінін жеткізді. Нақтырақ айтсақ, бүгінге дейін іріктеуден өткен мамандар алатын құжат қағаз нұсқада болған. Келер айдан бастап ол жүйе күшін жояды. Көрсетілетін қызметтің барлығы электронды форматқа ауыстырылмақ. Бүгінде облыста 8500-ден аса мемлекеттік қызметкер болса, соның 4000-і жас буын өкілі. Жас мемлекеттік қызметкерлері және мемлекеттік қызметкер боламын деген жастардың ішіндегі ұмтылыс қандай? Қалай қызықтырамыз? Немен қызықтырамыз? Және қандай талап қоямыз? Осыған байланысты мына кездесуіміз. Жастар жағынан үлкен қызығушылық бар. Өйткені мемлекеттік қызметке келген азаматтар, мен шенеунік боламын, мен ел басқарам демей, елге қызмет жасаймын. Соған жұмыс істеймін деген бойында сенім қалыптастырамын. Облыста мемлекеттік қызметшілерді арнайы оқыту курсы басталды. Сала мамандарының кәсіби біліктілігін арттыруға бағытталған жобаның алғашқы жиыны Текел қаласында өтті. Семинар қатысушыларына мемлекеттік қызметтің маңыздылығы мен азаматтармен жұмыс барысы және кәсіби этикасы жайлы түсіндірілді. Сонымен қатар қоғам індетіне айналған сыбайлас жемқорлықты болдырмау шаралары талқыланды. Тыңдаушылар тренинг, квест ойыны арқылы өзара еркін пікір алмасты.
Айта кетсек, мұндай оқыту курсы жыл соңына дейін жалғасады. Ұйымдастырушылар жоспар бойынша 1000-нан аса кәсіби қызметкердің кәсіби біліктілігін жетілдіруді көздеп отыр. Оның басты мақсаты мемлекет қызметшілерінің даму күні дейміз, о девелопмент деген даму күні. Осыны даму күндерін апта сайын өткізіп тұрса, өздерін бір-бірін тәжірибелерімен ауысып, алмасып дегенде, өздерін жаңағы мына күнделікті атқарып жатқан жұмыстарын мысалы ортаға салып, талқылап бір шешімдер шығарады деп ойлаймыз. Енді кезек жаһан жаңалықтарында шартараптағы ақпараттармен де таныс болыңыздар. Франция астанасы Парижде қызыл орамалдылар бейбіт шеру ұйымдастырды. Наразылық акциясына 10 мыңға жуық адам қатысқан. Олар елдегі тұрғындар толқуының бейбіт түрде өтуін талап етіп шыққан. Яғни жергілікті билікпен тәртіп сақшыларын қорғап, елге бейбітшілік керек екенін жеткізген. Олар бір сағаттан соң тарқасқан. Еске сала кетейік, Франциядағы екі айдан бері жалғасқан сары жейделердің ереуілінен елден тыныштық кеткен. Олар ел президенті Эммануэль Макронның отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Куба астанасы Гаванада дүлей торнадо ойран салды. Салдарынан 3 адам қаза тауып, 170-тен аса адам түрлі дене жарақаттарын алған. Табиғаттың тосын мінезінен электр желілері үзіліп, ағаштар құлаған. Көптеген үйлер қирап, тұрғындар баспанасыз қалды. Оқиға орнына жеткен құтқарушылар зардап шеккендерге алғашқы көмек көрсетіп, жедел жәрдем қызметкерлеріне тапсырған. Қазір жергілікті билік дауылдан келген шығынды есептеп жатыр. Ресейлік мамандар 20 секундта өкпе қатерлі ісігін анықтайтын бағдарлама ойлап тапты. Жүйе дәрігер Айзимов деп аталады. Бастапқыда ғалымдар 6 миллиметрлік жараны іздеуге арналған алгоритм құрған. Бірақ жүйе бірнеше тәжірибеден кейін кішігірім ісіктерді де анықтауға көшкен. Бағдарлама өткен жылдың соңында тексерістен өтті. Ол онкологиялық орталықта 60 науқастың диагнозын сәтті анықтаған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Алматы облысына биыл 2 миллионнан аса турист келетті болжанып отыр. Олардың дені Ресейден келуі мүмкін. Облыстық ішкі саясат басқармасы жанынан құрылған талдау және болжау орталығы осындай мәлімет таратты. Тақырыпты тілшіміз Мәдина Берікқызы тарқатады. Облыстық талдау және болжау орталығының мамандары Жетісудың ең үздік туристік орындарын анықтау үшін тұрғындар арасында әлеуметтік желіде сауалнама жүргізді. Оған 1000 адам қатысқан. Қорытындыға сәйкес Алакөл, Көлсай, Шарын шатқалы, Балқаш көлі, Қайынды көлі, Жаркенттегі мешіт, Ойқарағай орман ертегісі демалыс орны, Бұрхан бұлақ, Айғайғым, Таңбалытас, ыстық су және Түрген сарқырамасы үздікте танылды. Үздік ондыққа кірген туристік аймақтардың фотолары ресейлік ақпараттық порталдарда жарияланды. Оларды қарап бөлісіп жатқандар күн санап артып келеді. Бұл рейтингімізді көрсеткеннен кейін олар мына өздеріңіз көріп отқандай көптеген өздерінің бір 10-нан астам сайттарына жариялады осы нелерін. Енді біз қандай осы нәтиже күтіп отырмыз? Жалпы біздің осы туристік жерлерімізге, туристік жерлер осындай біздің киелі және демалыс орындарымызға халық санын кішкене көбейту. Жетісудың туристік орындарымен танысқан ресейліктердің 70% Алакөлге қызығушылық танытып отыр. Шипалы суы бар аймаққа қалай жетеміз деген сауалдар көптеп қойылып жатыр дейді мамандар. Осы ретте облыстық туризм басқармасы қызметкерлері биыл Шарал әуежайының ұшақ қону жолағы кеңейетінін айтты. Яғни шетелден және ірі әуе компаниялардың ұшағын қабылдауға мүмкіндік жасалмақ. Оның қазір жобалық сметалық құжаты дайындалып жатыр. Сонымен қатар биыл Талдықорған Өскемен тас жолының құрылысы басталды. Бұдан бөлек теміржол бағыттарын да көбейту көзделген. Шымкент қаласынан Шаралға пойыз жүргізу бойынша бұл Туран экспресспен қазір келісім жұмыстары жүріп жатыр. Егер де ол іске асып жатса, Шымкенттен туристерді тасу Алакөлге жоспарда бар. Туристер қазір Қытай мемлекетіне, Қытай Халық Республикасына, одан кейін Қырғызстан, Өзбекстан, жақын арада Латвия сияқты қалалардан, мемлекеттерден тасу қазір туристерді тарту бойынша жұмыстар атқарылуда.
Естеріңізге сала кетейік, былтыр айында Алакөлге 1 миллион турист келіп тынығып қайтқан. Жалпы өткен жылы облысымызға Ресейден 100 мың турист келген. Алдағы 1-2 жылда олардың санын 500 000-ға жеткізу көзделген. Қазір облыстық туризм басқармасы TripAdvisor және Profit Travel халықаралық интернет порталдарымен жұмыс істеп жатыр. Бұл Ресейден бөлек басқа да мемлекеттердің туристерін тартуға мүмкіндік бермек. Биылғы жылы Алматы өңіріндегі туристтік әлеуетін зерттеу орындағы нысандар түгінде жұмыстар жүргізілді. Қорытындысы бойынша қазір туристтік өнімдер қорытындысы жинақталды. Соның бәрін осы сайттарға саламыз, және Profit Travel, TripAdvisor сияқты. Бұл жәнегі туроператорлар мен туристтік фирмалардың жұмыс істеуіне ыңғайлы. Елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» мақаласы аясында облысымызда биыл Сиверс алмағашының гүлдену фестивалі ауқымды түрде аталып өтпек. Сонымен қатар қазір өңірімізде экотуризм және этнотуризмді дамыту жобалары қолға алынған. Осыған байланысты Талғар және Қарасай аудандарындағы этноауылдарда іс-шаралар ұйымдастырылмақ. Тарихи орындарды аралау экспедициялары да өткізілмек. Осы жұмыстардың қорытындысы әрі шетелдің мамандарымен тәжірибе алмасу мақсатында Жетсу Тревел халықаралық форумын өткізу жоспарланған. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетсу телеарнасы. Қарасай ауданында өз әйелін өлтірді деген күдікпен күйеу ұсталды. Қанды оқиға 26 қаңтар күні Жаңа Тұрмыс ауылында болған. Сол күні ерлі зайыптылар арасындағы ұрсыз жанжалға ұласып, отағасы әйелін бірнеше жерінен пышақтаған көрінеді. Аталған оқиға бойынша тәртіп сақшылары жедел іздестіру жұмыстарына кіріскен. Нәтижесінде 45 жастағы ер адам ұсталып қамауға алынды. Ол бұған дейін де істі болған екен. Тергеу барысында анықталғанындай қылмысқа қызғаныш сезімі себеп болыпты. Я ее догнал и просто хотел побить, ну, животное. Қуып жеткеннен кейін ішінен ұрайын дегенмін. Сөйтсем қолымда пышақ болыпты. Мен оны байқамаппын. Қайғылы жағдай болғаннан кейін ғана есімді жидым. Қызу болатынмын. Алматы облысында барымташылықты кәсіп еткен күдіктілер ұсталды. Төрт адамнан жасақталған қылмыстық топ ішінде жасы кәмелетке толмаған жасөспірімде бар. Барлығы Еңбекші Қазақ ауданының тұрғындары. Олар сол ауданға қарасты елді мекендерде мал ұрлаумен айналысып келген. Сөгет ауылының тұрғындарына бір жыл бойы тыным бермеген барымташылардың басын қосып қылмыстық топ құрған осы жігіт. Олар өрістегі малды былай қойғанда қорадағында қолды қылып отырған. Тергеу барысында күдіктілер мал ұрлағанын мойындады. Күдіктілер ұрлаған сиыр мен жылқыны қайда сатқанын да айтып берді. Ал сол ірі қараны сойып өткізумен айналысқан алып сатар да ұсталды. Күдіктінің үйінен ұрланған бірнеше бас мал табылып, иесіне қайтарылды. Үш ірі қараны таптым, полиция қызметкерлерінің арқасында осы кісілердің көмегіне сүйеніп келіп, арызымды жазып, бұл кісілер жедел іздестіру шарасын жасағаннан кейін малымның бәрі табылды. Енді ана үш ірі қарамды қайтарылып берілді. Ал қайтқан малда береке бар міне, ақ адам малымыз міне. Сол жаңағы қызметкерлерге, полиция қызметкерлеріне, әсіресе мына ішіндегі Күдебаев Қуаныш Қанатұлына көп рахметімізді айтамыз. Қолға түскендер Сөгет ауылының тұрғындары. Жасы 20-ға да толмапты. Тіпті арасында кәмелет жасына жетпеген жасөспірім де бар. Күдіктілерге қатысты тергеу амалдары жалғасып жатыр. Тексеру барысында осы азаматтардың 6 қылмысы, 6 жәбірленуші қылмыс жасағандар анықталып отыр. Осы азаматтарға осы бойынша қылмыстық кодексінің 188 бабының талаптарына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру әрекеттері жүргізілуде. Одан басқа да бұл азаматтардың басқа мал ұрлықтарына қатысы бар жоқтығын қазіргі таңда тексерілуде. Қазіргі таңда қылмыстық топтың 86 бас мал ұрлағаны анықталған. Барымташылардың ауылдастарына келтірген шығын көлемі бірнеше миллион теңгеге бағаланып отыр. Шыңғыс Қалден, Антон Хатиновский, Жетсу телеарнасы. Қазақ бейнелеу өнерінің атасы Әбілхан Қастеевтің туғанына биыл 115 жыл толды. Осыған орай Сәкен Сейфуллин атындағы Алматы облыстық Әмбебап кітапханасында «Ұлы даланың ұлы суреткері» атты еске алу кеші өтті.
Шарға қылғалам шеберлері, зиялғау мен жас буын өкілдері қатысты. Кеш барысында Әбілхан Қастеевтің балалық шағы, еңбек жолы мен шығармашылық жайлы деректер мен естеліктер айтылды. Тума талант атты кітап көрмесі ұсынылып, біртуар дарын иесінің ғұмырынан сыр шертер, сурет өнерінің падишасы атты бейне сюжет көрсетілді. Шара елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы аясында ұйымдастырылып отыр. Басты мақсаты біздің осы атақты атамыз, суретші атамыздың өткен өмірін және сол кісінің өзінің шығармашылық өнерін дәріптеуде осындай үлкен мынау өскелең жас ұрпаққа соларды жеткізуге және өзіміздің Қазақстанның төл мәдениетін және өнерін дамытуды қосатын өз зор деп білемін. Биыл 115 жылдығына бізде филиалдың атынан бір үлкен пленер және сол кісіге атына байланысты бір үлкен көрме өткізсек деген ойымыз бар. Он тоғызыншы қаңтарда шағын футболдан Талдықорған қаласының чемпионаты басталған болатын. Жарысқа 18 команда қатысып жатыр. Олар өзара 3 топқа бөлініп, 3 спорт алаңында сенбі жексенбі күндері шеберлік байқасады. Бұл тізімде Алматы Телеком, Жетісу Водоканал, облыстық ішкі істер департаментінің құрамасы мен талдықорғандық жасөспірімдерден жасақталған достық командалары бар. Футбол ұжымдары жылда өзара жүлделі орындарды бөлісіп келеді. Олар алғашқы турды жеңіспен бастап, биылда бабында екенін көрсетіп отыр. Сонымен қатар чемпионатқа Көксу ауданы мен Текел қаласының футбол ұжымдары да қосылған. Жарыс ақпан айының ортасына дейін жалғасады. Жеңімпаз айналмалы жүйе қорытындысы бойынша анықталмақ. Айта кетейік, бұл жарыс облыстық футбол қауымдастығының бастамасымен жылда өткізіліп келеді. В этом году мы немного изменили систему проведения соревнований. Жарыс деңгейі жоғары. Барлық командалар жақсы дайындалып келгендерін көрсетіп жатыр. Біз жарыс бағдарламасына аздаған өзгеріс енгіздік. Мәселен, былтыр жарыс олимпиадалық жүйе бойынша өтті. Яғни екі команда негізгі уақытта тең ойнаса, пенальти орындап жеңімпазды анықтап отырды. Биыл барлық команда айналмалы жүйеде өнер көрсетеді. Талдықорғанда қазақ күресінен жасөспірімдер арасында облыс чемпионаты өтті. Жетісу өңірінің 5 ауданы мен Талдықорған және Текел қалаларынан барлығы 100-ге жуық балуан бақ сынады. Олар 9 салмақ дәрежесі бойынша күресті. Бұл жарыста үздік шыққандар ақпан айында республикалық жарыстарға жолдама алады. Сондықтан жас балуандар барын салды. Жалпы бұл турнир Талдықорған қалалық балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің құрылғанына 1 жыл толуына орай ұйымдастырылып отыр. Аталған мекемеде қазір 310 бала спорттың 4 түрімен шұғылданады. Ал олардың 50-і қазақ күресіне қатысады. Тынбай жаттығудың арқасында бұл өрендер осы жарыста тамаша дайындық деңгейін көрсетіп, командалық есепте топ жарды. Сонымен қатар Панфилов, Қаратал, Сарқан өңірінің саңлақтары да жүлдегерлер тізімінен көрінді. Жұмысымыз жаңадан ғана басталып жатыр ғой, набор дейміз ғой, жаңағы балалардың бәрін қабылдап жатырмыз. Бір ақ жыл ғана болды. Олардан бір аса жаңағындай нәтижені күтуге болмайды қазіргі кезде. Олардың бұлар дайындалып ертеңгі күні жарысқа шығады, көреміз. Облысымыз бар, республикалық жарыстар бар. Сонда барат бір 2-3 жылдың ішінде байқап көрінеді ғой. Қазіргі мына балалардың санын, жаңа қанша бала бар екенін, осылардың дайындығын байқап көру ретінде осында жарысымыз. Хабар соңында назарларыңызға Қазгидромет мамандарының мәліметін ұсынамыз. 30 қаңтарда Алматы облысының кей жерлерінде оңтүстік шығыстан соғатын желдің күші 15-20 метр секундқа, ал Алакөл аймағында екпіні 20-25 тіпті 30 метр секундқа дейін жетуі ықтимал. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті Алакөл көлінде және басқа да өзендер мен су айдындарында мұз үстіндегі балық аулаудан бас тарту және өте сақ болу керектігін ескертеді. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.